Қазақ халқының ұғымында үкі жын періні қуатын құс. Сондықтан да үкі қауырсыны сәби ұйқысы тыныш болсын. Жын шайтаннан қорғасын деп бесікке, бақыт әкелсін деп қыздардың сәукелесіне, екі жастың шымылдығына, табысты етсін деген ниетпен сал серілердің домбырасына да тағылған. Баланы сүндетке отырғызғанда, ашамайға мінгізгенде, тіл көзден сақтасын деп тақиясына үкі таққан. Тіпті үкі қауырсынын ертеректе батырларымыз найзаға да таққан. Оны Қазбек бидің «Біз қазақ деген мал баққан елміз, ешкімге соқтықпай, жай жатқан елміз, елімізден құт береке қашпасын деп, жеріміздің шетін жау шаппасын деп, найзаға үкі таққан елміз» деген сөздерінен білеміз. Қазақ энциклопедиясында үкі тағу салты туралы айтылады. Бұл қызға құда түскенде оның айттырылған қалындық болғандығын белгісі ретінде берілетін кәделердің бірі. Қыз бен жігіттің көңіл күйін орнықтыратын бұл ғұрып халқымызда қарғы бауын деп те аталады. Жаушыдан жақсы хабар алған соң, жігіттің атанасы болашақ келін үкісін арнаулы әзірленген үкілі тақия, білезік сырға, бір кер бағалы киім алып, құдаларына асыл кезмеден кит әзірлеп, қарғы бауға байлайтын бір атын жетектеп, жана құданың үйіне барып, үкі тағу салтын өткізеді. Үкінің қауырсын алу үшін оны өлтірмейді. Өлтірген адамды киесі ұрады деген түсінік бар. Үкіні аулап ұстап, балақ жүні мен бауыр төсінің жүнін алып, өзін жемге тойғысып қоя берген. Мұны үкі жүндеу деп атайды. Үкі жүндеген ауылдан олжа алу салтыда болған. Ал көз тиіп, сұқ қадалмасын деген ниетпен көпшілік алдына шығатын әншілер, бишілердің бөркіне, камзолына, бесікке, домбыраға үкі тағу наным сенім. Үкіні неліктен киелі құс дейді, халық айтса қалт айтпайды демекші, үкімен байланысты салт сана наным сенімнің негізі бар. Үкі құсының киелі саналатыны бекер емес. Біріншіден, ол Нұх пайғамбардың батасын алған құс екен. Бұл туралы мәлімет әлдеден эпосқа дейін отбасы хрестоматиясында келтірілген. Онда үкі туралы мынандай аңыздар айтылады. Ертеде топан су тартылып, Нұх пайғамбар кеме шалдыратын жер іздейді. Сол кезде әлемдегі асқар таулар. Нұх маған тоқтайды, адамзат ұрпағы менен қайта таралады деп таласыпты. Тұран даласында қазғыр тауы ғана сынықтық көрсетіп. Бұл дәрежеге лайық емеспін. Ұлық Алла орынбасарларын биік тауға тоқтатар дейді. Алла қазғұрттың кіші пейділігіне риза болып. Нұх, кемені қазғұртқа қондыр. Тіршілік сол жерден басталсын деп әмір береді. Қазғұрт тауы қайда дейді. Ұлық Алла үкі деген құс жаратып. Мына үкіні қасына ал, оның көзі өткір, түнде көреді. Қазғұртқа баратын жолды сол біледі дейді. Үкі қазғұртқа жеткенше кемедің алдына жол көрсетіп ұшып отырады. Нұх жида тауын, сосын Аррат тауын айналып өтеді. Кеменің желкені көрінгенде таулар балбырап, балқып кетіпті. Сондықтан да олардың жақпарында кемеге ұқсас жартастар түзіліпті. Нұх қазғұрт тауына аман есен тоқтайды. Үкіге риза болған Нұх пайғамбар, орман тоғайдың иесі бол, шаңырағымның киесі бол деп бата береді. Содан үкіге айрықша кие дариді. Адамдарын оның қауырсын тіл көстемесін деп баланың бесігіне, қыздың бөркіне тағатын дәстүрі содан қалыпты. Үкін ұясы бір құшақ болады. Оған шыбын шіркей түгіл шаң қонбайды. Үлпілдеген таза қауырсынды ұясын алып, патшалардың қызына жастық жасап берген. Жұмақтың түсін көрсін деп. Кішкентай баланың бесігіне томардай қылып басына үкі тағады. Өздері адамдар тіршілікпен жүреді екен. Керегеден жылан кіреді, қара күрт кіреді. Үкінің қауырсынан жылан жоламайды, қара құртын жоламайды, шыбын шіркейін жоламайды. Міне, сол себептен де дана қазақ халқы қара домбырасы мен бесігіне үкі таққан. Оны кейбір біздің діндарларымыз үкі деген құдайға серік қосу, осы үкіні тақса домбыра әдемі болып кетеме деген сияқты әңгімелер айтады. Сол дұрыс па?